Синоптиктердің болжамы бойынша қыркүйек айында еліміздің біраз бөлігінде жауын-шашын болады деп күтілуде. Сондықтан мен сіздерге күнде таңертең үйден шығарда өздеріңізбен бірге қол шатыр алып жүруге кеңес беремін. Қол шатырыңыз жауыннан бөлек жел мен дауылға қарсы тұрсын десеңіз, алдымен сапасына мән беріңіз. Таңдар алдында қаңқасын мұқият қараңыз. Оның берік темірден немесе болаттан жасалғаны дұрыс. Салмағы ауыр болса, демек сапалы келеді. Екінші кезекте қаптамасына зер салыңыз. Матасы нейлон, понч, полиэстер сынды су өткізбейтін, әрі тез құрғайтын синтетикадан жасалуы керек. Ал қаптаманы керіп тұрған сымдар 8 тармаққа бөлінген абзал. Сонда ғана қол шатыр берік болады. Енді тұтқасына назар аударыңыз. Қолыңызға ыңғайлы, сырғанамайтын материалдан болғаны дұрыс. Негізінен қол шатыр механикалық, автоматты, жартылай автоматты түрде ашылып жабылады. Дегенмен мамандар соңғысын таңдауға кеңес береді. Бүгінде қорғаныш құралының түрлі үлгілері бар. Оның ішінде кері ашылатын осы қол шатыр елімізде жоғары сұранысқа ие. Жауындығыны ғимараттан, көліктен шыққан кезде алдымен оны дайындап аласыз. Үстіңізге бір тамшы суда тимейді, әрі тез кебеді.